Ё-моё, қатты ұйықтап қалыппын ғой. Өзім бөлмемде ұйықтаппын хотя. Ё-моё. Ильяс, қайда анау Ильяс? Так, өзінің бөлмесінде жүрген шығар. Илья, есік ашық қой, че-то. Шығып кетіп ба? Жоқ қой анау. Нормально. Ё-моё. Әлі кузницада ма екен? А, кузницада шығар ол. Кузницадан шықпайтын еді ғой. Так, так, так. Так, потом нормально уже, нормально. Кім сөйлеп жатыр? Патрон дей ма, не ол дейді? Біреу естіліп жатыр. Сіздерге естіліп жатыр ма, достар? Ладно, вот это Не естілмей ма, бір бәле ғой. Так, тамақ ішетін жер мына жақта да жоқ. Так. Ё-моё, достар. Бля. Шаршап кеттім ғой, достар. Кеше вечеринканы кім біледі, достар? А, подписаться деген кнопканы басып кетіңіздер, достар. Мына жерде әдемілік үшін қойып қойдым. Так. Так, Дигл бар. Ильяс. Револьвер бар, двойной револьвер бар, золотой. Қайда анау? Все нормально, туса болды. Хотя жоқ ей. Жоқ, достар. О, сёза. Мына жаққа кім жол салып тастаған, е? Ö. Қолын көтер, ей! О, салам алейкум. Сен қуасың ба? Не өзіңе? О, шеше! Охуел? Тоқта, тоқта, тоқта. Сен мына жаққа базар салып жатсың ба сонда? Не? Оружейная? Е, мына жаққа сонда тағы бір базар. Так, мына жақта грядканы алып тастадың ба, досым? Ну, жоқ, ей, мына грядканы мен алмадым. Мына жақта Нико өзінің затын стоить етуге қалғып отыр. Чтоб ана не зат алу үшін. А, Нико алып тастады деш. Иә. Мен мына жақта дигл сатамын. Мына жақта револьвер. Гүлдердің әдемілік үшін қойып қойдың ба? А, сен білесің ғой, мен білемін сен, что сен револьвер ұнатасың. Так что екі та золотой револьвер қойдым. Двойной Ой. және бытал. Көрсетейін ба? Кісі, кісі. Кіре берейін ба? Ё-моё, мына, кажется, істемейді. Короче, мына потом жөндеймін, мына жақтан секір, секір. Не болды? Мынаны сындырып жөндесей. Ё-моё, қазір, қазір. Мә, менде золотой револьвер маған ұнайды ғой, менде серебряный, қарасай. Е, А так бизнес қой, қаласа қандай пушкалар, қандай осы пушкалар. Атсамашы. Атпаймын, атпаймын, атпаймын. Мына уронын қазір саған атып көрейін ба? Атқыш. Қорықпа. Точно ма? Давай. О, шеше, Нормально, қаным түсіп нормально. кетті ғой, қаным. Бірақ Е, менде изумруд бар 16. 16 изумруд. Мына жақта патрон бар. По-братски саған скидка беремін. Мәси? 16 изумруд. Мәси, екі изумруд. Жоқ, 16 изумруд және саған және обычный револьвер берсең, мынаны беремін саған. Как идея. Немене? Короче, 16 изумруд және сен өзің старый револьверні, серебряный револьверні берсең, мен саған золотой револьверін беремін. Не болды? Так, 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 идея. Мә. Және 14 изумруд. 14? Мен аттым ғой 16 деп. Сен маған айтып едің. Негізі ол револьвер қанша тұрады? Ну, на самом деле деген екі стак тұрады. Екі стак? Иә. Мен ана серебряныйды Екі стак, екі стак, серебряный бір стак қалдым ғой. Екі стак изумруд емес. Екі стак алмаз. Алмаз Е, дороже ма, изумруда. қымбат қой мынау. Иә. Атып көрейін. Мен мына ұстай қойын. Маған атпа, өлтіресің, сразу өлтіресің. Менде броня жоқ. Па, патрон берейін ба? Жоқ, патрон өзімде бар ғой енді. Мына жақта еще дигл бар. Дигл деген пиздец мықты. Диглды анаған берсе, кім, аты кім еді? Никоға. Нико ұнатады дигл. Мына жақта только сатамын ғой. А так бизнес процветает. Мына жақта а Тұс. 12-нікі. Мына жақта отырасың ба сонда сен? Иә. Отырайын. Отырамын, посетитель іздеймін. Опа! Е, бері келе, паразан шығасың ба? Ойбай, кешір. Қазір сындырайыншы. Сындыр. Нормально қояйыншы. Мен қоя салайын. Өзің қояйыншы. Сен қоя алмайсың ғой. Қоя аламын. Вуаля. Опа-на! Идеально. Удобно. Мен деген мына, менде деген балета бар. Балета. Мен стой на месте, это ограбление десей. Мен диско бар. Мен мына жақта бәрін қараймын, жөндеймін. Ё-моё. Шаршап кеттім ғой. Менде еще двухстволка бар. Ема. Дико қашан келеді? Білмеймін. Анау золотой револьвер дорого тұрады, потому что ол золотой корпус. Мына Бұл золотан жасайды. Золото, золото атады, золото атады. Ол золотойдың кезінде ол Патрон көп атады. Және золотодан жасалған, иә? Иә, золотодан жасалған. Ол деген пиздец дорогой. А золото Енді қазір тесікті басса не болады? Ой! Атылып кетті. Бас көрейін деген ғой. Да тауып жүр, кеш атайық. Қара. Бері келсе, қара. Атайын ба, атпай ақ қояйын ба? Атайын ба? Мә, шешеңге. Ананы өлтіріп тастадың ғой қойды. Иә. Снайпер, Спрингфилдпен. снайпер десең, иә. Да. А так кайф қой маған. Ой, естіп қалады екен ғой, сен құлағың мықты. Мен уже приучился, мен нахуй уже білемін. Отыр. Мен кеттім. Маған кайф, мен мына затты сатам. Мен ешкім ограбить ете Я алмайды. пикник құрмайық па? Чё бы нет? Не, мына магазинді жабу керек, а то бөле ұрлап. Қайтып жабасың? На, похуй. Болсын өсін десе. Ну, на самом деле ше, мына аужада б деген датчик бар. Который если дегенше адам сатып алмаса, мен датчикті незаметно снять етемін. А если деген ол Жүрсей. датчикті біреу алса, жабып Жүрсей. кетеді. Жүрсей. Жағамайды. Всё, бесполезно. Үйге, үйге. Кесі. Күтіп тұр ма? Кесі. Кеше кайф вечеринка болды, иә? А, айтпа. Сөйтіп вечеринка құрып қоймайық па? Ничего бы нет. Окей. Мен бизнес только бастадым, так что көп ақша Сен кеше сенің бөлмеңде ұйықтап қалыппын кеше. Сағызып кеткен ғой мен кеше. Мә, қонақтар сол жерде ұйықтаған ғой. Бөлмем әдемі ғой, иә. Әдемі. Кроватіңді мен жасап бердім ғой, рахмет десең. Қайсы кровать? Ана отырған үлкен. Мынау ма? Ана үлкен тұр ғой. А, оны мен вообще өзім жасағанмын ғой. Жоқ, негізі оны мен жасадым бұны. Жігітше. Оны өзім қойдым ғой сенің. Ана суретін жібердің ғой, мынандай кровать жасашы деп ше. Сол кезде өзім жасадым ғой. Точно. О, Мә, осы светті күйдірсең ренжимін. Берге жүрші. Жүрші, мен саған құпия бір бәле көрсетемін, жүрсей. Берге. Тек ұрмашы. Артта қал, артта қал. Ё-моё. Ну не. О, білді. Ми істейді, ми Опа, істейді. чё за... Опа. Ё-моё. Чё за... Ми істейді, Е, ма, чё... ми істейді, ми істейді. Мына жақта бір минус бар. Әлі жасап болған жоқпын. Осы жерде біздің базамыз болады. Миллиард IQ дәсей. Который. Дәсей. Ағаштар джунгли болып кеткен десең ай жер. Е. Е? Мына жақта көл шықты. Көл появиться етті ғой, білесің бе? Бұл мына жақта көл болмаған. Есімде, есімде. Власть келді да мына көл построить етті. Мынаны еще убивать етуге долго жасау керек еще. Таза ғой анау. Тұра берсін да. Бірақ одан су ішпе. Неге айтамын? Фу, ё-моё. Долбоёб! Фу, шешең не анау, фу. Ол океандағы су ғой, тупой. Фу. Сен ба мені ұрған? Тупой, океандағы су ғой. Фу, ема, жүрші. Сөйлесіп келейікші. А, кстати, мен айтуды ұмытып қалдым. Изумруд дегенше үшінші ең дорогой сатан. Екінші алмаз, бірінші золото. Берген. Золото бесполезно, все равно дорогой. Жап есікті. Мына жақта сөйлесеміз екеуміз. Отыр. Ё-моё. Мына Е, сен, саған бір күшті бір оружие керек емес па? Мысалы, скал, юзи. Че там? Әңгіме бар ма? Е, тупой. Случайно алып қалдым. Әңгіме бар ма сонымен? Параздан шығасың ба дегендей. Параздан Точно ма? бар ма дегендей. Точно ма? Точно. Опа. Мен ол шығып отырықтан. Орындықтан тұрсам есікті ашып кете берсің. Е, жап есікті. Осы бір конкретно параздан шығатын жерге ұқсайтын шығарсың. Әңгімелесеміз ғой осы жерде, айтшы. Да, мына жақта қазына паразан десей. Кел, мына жаққа отыр да торт жеп ал. Мусорда не бар, е? Отыр! Мусорға қарашы, не салып қойғанмын. Фу, Долбоеб. А так менде скал был. Үш. Мына жақта қара, гүлдер егіп қойдым. Не сам... Ё-моё, да, қалай қайда мен барып өзім магазинге барайын, давай. Мен өзім магазинге Неге, неге? Но мен магазинде Мен де жасаймын ғой. Мен енді Ема. магазин барып кеттік, ұйықтайық, кеттік, ұйықтайық. Ұйықтайық. Кірсей. Ладно. Түн батып бара жатыр ғой. Мен өзім магазин ұйықтап кетейінші, чтоб болмасын. Қазір Давай, ночи, күте давай. тұр, күте тұр, мен жатып алайын. Жатып алайын так. Жаттың ба? Че, уже стопқа қойып келдім, уже таң атып кеткен ба? Ё-моё, күшті атады ғой таң деген. Ё, кайф қой таң. Ё-моё, ах, ё-моё, не болып кетті? Таң атты ма? Таң атты ғой. Так, анда Ильясқа барып келейінші. Магазинде ұйықтайын, саудасын жасап жатыр ма екен? Есік жауып қоямын. Так, ё-моё. Грядканы да жинап қою керек еді, өсіп кетіпті ғой мыналар. Грядкамыз. Так, ат жүр мына жақта. Не, не жүр ғой мына жақта? Жүрген шығар. Так, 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 а, міне жүр. Тупой, тупой. Мама, еще 5 Тұр! минуточек. Мама, еще 5 минуточек. Мама емес, тупой. А, ой. Доброе утро, блядь. Доброе Я утро. Тас нахуй. Сен айтайын ба? Утро жоқ. Сауда жасасайын. Жасауда жасаған. Кеше түнде деген бұл адам келді. Бля. Э, Короче, мен кеше деген Ема, е, тоқташы, ема, ебать, сауда жасадық, е? Е, бір сақ маған бере салшы, бля. Е, сен деген мен қасында болмадың ғой, сен ұйықтадың ғой ол кезде. Мен де анда бір золотой ана не пистолет саттым. Келген кезде мықты сауда жасап оттың ғой мен келген кезде. А, точно. Короче, берші маған. Листок, берші. Лақтырым. Кешегі сенің ақшаң қайдайыншы? Мен только екі стакқа саттым, потому что көбі деген глок алды. Только глок. Давай, давай десең. Давай. Де, давай емес. Кеттік ана не? Погуляться етейік, погуляться етейік. Миляшка жүр ғой мына жақта. Мына әкесі бар ма? Тупой! Менікі қол! А, сенікі ма не? Жүрсе мен, сенбесең қара. Жүре. Сенікі болса әлі кешірші. Ана менің, ана ат мамасы қайда оның? Тұршы. Осы жерде бір ат жүреді ғой, сол оның мамасы еді ғой. Мә, неге өлтірдің менің бұзауымды? Тупой, ана қайда ұйықтап отыр? Тупой! А, мен ұйықтамадым. Ой. Кеше деген мен түнгі 2-ге шейін ұйықтамадым, долбоеб. Сен кеше кайфпен ұйықтадың ғой, мен кеше түнгі 2-ге шейін ұйықтамадым. Не істедің? Шашып кеттім. А, сен анауың Саттым. затын сат жасадың, иә? Е, мен Е, мен өзіме де жасап аламын ау сондай, иә? Мен 16 эмеральдқа деген көп глоктағы адамдарға саттым. Не үшін глок такой популярный болып кетті Е, последнее время, а? Айта аласың ба? Осымен видеоны аяқтайық. А? А? Екінші сериясы болды ғой. А? Э, қазір қара. Дұрыс қара, дұрыс. Достар, так, осымен видео аяқталды. Видеоны лайк басып За недельку до второго я уеду в Комарово, поглядеть отвыкшим глазом на Балтийский.